Армысыз қадырлы телекөрермен, Ақжайық телеарнасының кешкілік эфирінде жаныңыз жадырасын бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі шығарылымы әуесқой сазгер Ерік Мұхамбетқалиевтің шығармашылығына арналады. Әсем ән тыңдап, жаныңыз жадырасын арна қосулы болсын дейміз. Құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Жуырда ғана өзіңіз 4-ші мәрте әке атандыңыз, Ерік. Құттықтаймыз, кішкентайдың бауы берік болсын. Әлмен. Енді бүгінгі хабарымыз шығарылым өзіңіздің шығармашылығыңызға арналып отыр. Сізді көпшілік орындаушы ретінде таныса, соңғы жылдары шығармашылықтағы өзіңізді жетілдіру мақсатында сазгерлік бағытты ұстанған екенсіз. Бұл бағыттағы жаңалықтар, ізденістер қалай? Қазіргі таңда енді жалпы әндеріміз шығып тұр. Мына енді аранжировка деген кішкене кешігіп жатыр. Алла қаласа жақын күндері жаңа әндерді күтуге болады. Қазір қоржыныңызда бас аяғы қанша өзіңіздің әніңіз бар? Жалпы жаныңыздан шыққан. Жанымнан шыққан әндерден былай көп есептемеппін, бірақ шамамен сол 30-дың үстінде 40-тай болып қалады. Жалпы ана тақырыбында 4-5 әнім бар. Ауылым туралы бір 2 әнім бар. Туған жер, осы өзіміздің әсем қаламыз, тарихи қаламыз. Орал қаласына арнаған терме әнім бар. Қазақстан, қазақ жері, қазақ ел деген әндеріміз бар. Тағы да айта берсең әндер көп. Жақсы. Енді жалпы көпшілік сізді жаңа айтып жатырмын ғой, орындаушы ретінде жақсы таниды деп. Біліміңіз қандай? Шығармашылыққа, ән жазуға қалай келдіңіз? Жалпы 2004 жылы Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті, оның ішінде өнер институтына оқуға түскенбіз. Сол 4 жыл оқыдым. 2008 жылы бітірдім. Музыка пәнінің мұғалімімін. Ол кезде енді бұл ойда ойлар болды. Ән жазу арманым, бірақ ондай қатты кіріспеген болар, мүмкін шабыт та келмеген бар. Қасымыздағы бірге оқыған курстастарым, Ануар Қыдыров, Мұхтар Рамазан сынды жігіттер ән шығарып, солардың әнін шырқап бірге талай отырыстарда, сахналарда орындап жүрдік. Сол 2015 жылдан бастадым, сол шабыт келіп, 2015 жылы бір шама әндер жаздым, жаңа айтып отқан әндер бар. Қазіргі таңда енді сол әндерімнің бірі Бүкей Ордасы Құрманғаз деген ауылда, Құрманғаз Сағырбай мектебі деген бар. Сол мектептің гимні болып жүр, сөзін жазған Ерназар Кесахметов деген ағамыз, оқушылар бәрі шырқап жүр. Сонымен қатар туған жерім туралы әндерім бар, қазір эфирдің барысында айта жатарым. Шымбейтім туралы. Туған жерден де екі азамат шырқап жүр. Сәлімжан Абакиров деген бауырымыз, Оралбек Қожагелден туралы, Түйепалуан ағамыз туралы шағаған арнауым шырқап жүр. Алмас Елшібеков деген өнерде жүрген әнші сазгер бауырымызбен жазған бір шамандарымыз бар. Сонымен қатар енді бүкіл ауданның азаматтары, азаматшалары өнерде жүргендер, шырқап жүргендер бар. Жақсы. Ендеше көп күттірмейік, көрерменді де алғашқы әнге кезек берейік. Қазір өзіңіздің жаныңызда отырған облыстық ән байқауларының лауреаты Мирас Мэльс келіп отыр екен. Ендеше ән бауырымай көрерменге тарту етсеңіз. Бабалар аманатын, ұрпақтың ғаламатын, бауырлар бірлігінде әулеттің саламаты. Бауырымай, бауырымай, сен екенсің бауырымай.
сағынатын, қиналсаң табылатын, жаныңа жылу беріп, шырақ боп жағылатын, бауырымай, бауырымай, сен екенсің, бауырымай, мерекемсің, бауырымай, берекемсің, бауырымай, бауырымай, тілегімсің, бауырымай, жүрегімсің, бауырымай, тірегімсің, келді. Расында да бауырдың орны бөлек. Бауырым сен екенсің, бауырым мерекемсің, бауырым берекемсің, бауырым. Керемет ән. Енді Мирасы осы бағытта бұл әнді шырқап жүргеніңізге қанша уақыт болды? Әңгімеге араласа отырыңыз. Ең алдымен барша көрермендерге, жайық жұртына ассалауму алейкум деп амандасып алайын. Енді осындай бағытқа келіп өзім жеке ән жазып, бір осындай бір жолға түсіп кетуіме себепкер болған осы қалаға келгеннен кейін ерік ағам. Ерік ағама осы халықтың алдында ең алдымен де рахмет айтамын. Бауырмай деген әнді орындап жүргеніме 3 жылдың көлемі болып қалған сияқты. 3 жылдың көлемі болды. Ерік ағам бірінші екіміз танысып көріскеннен кейін сол бауырмай деген әні ұнады маған. Әні, әуені, сөздері өзім кішкене андай жай әндерді орындағанды жақсы көрем. Лирикаға, иә. Сондықтан да бұл ән маған жақын болды. Себебі оның тақырыбы да өте бір тамаша, бауырмай деген сөздері, әуені барлығы келіскен ән болатын. Содан кейін маған Ерік ағам өзі ән орындап жібердім. Ерік аға ұнады. Мен содан бері осы Ерік ағамның бауырмай деген әнін орындап жүрмін. 3 жылдай болды. Бәрекелді. Енді бұл ән конкурстық бағытта жазылған ән емес, бұл ән көбінесе жиын тойларда, дастархан басында айтылатын әндер сияқты, иә, қатарында. Жалпы олай деп шығарған жоқпыз, дегенмен былай мына бауыр, оның ішінде ағалардың да құрметіне, оның ішінде мына сөздерін қарап атсақ, енді негіз орындаушысы жаңа Астана қаласында Әкімхан Мәженов деген жігіт орындап жүр соның қоржынында. Негізі бұның 3 нұсқасы шықты. Бірінші нұсқасы осы өзім өңделу барысында. Иә, өзім жаңа ұстазым Талап Таймасұлының сөзіне жазылған ән ғой.
соны өзім бірінші шырқадым, сосын жаңа осындағы өнерпаздарға айтам деушілерге ұсындым. Сон Мирас бауырым өзі шырқап жүрді. Ең бірінші үш әнші жігітке ұсындық, Жаңабай Өтегенов, Амантай Әбенов, Әкімхан Маженов үшеуі шырқап шықты. Содан кейін қазір жеке қоржынында Әкімхан бауырым еншілеп алды. Енді Орал қаласында Мирас бар, тағы айта берсек көптеген өнерпаздар шырқап жүр. Жалпы кейбір жаңағы сахналарда ағалардың кештерінде осы әндерді шырқап атады, мерекелік кештерде. Я сол айтып отқаным мерекелік кештерде деп отырмын ғой. Қымбатты телекөрермен, хабарымыздың тікелей эфирде екендігін естеріңізге салайын. 28-58-69 студиямен байланыс нөмірі. Сондай-ақ 837-264-15 WhatsApp мессенджері. Бүгінгі біздің шығарылымға қатысты бағдарламаның, яғни әуесқой сазгер Ерік Мұхамбетқалиевтің шығармашылығына қатысты өздеріңіздің білдірер ой-пікірлеріңіз болса, немесе Еріктің шығармашылығына білдірер тағы да пікірлеріңізбен қатар ниеттеріңіз, жылы лебіздеріңіз, аппақ тілектеріңіз болса, мархабат дейміз, мүмкіндіктеріңіз бар, жазыңыздар, хабарласыңыздар. Жаңа той-томалақ деп айтып жатырмыз ғой, арасында да мына қазіргі әлемді жайлаған індеттің кесірінен барлық жерде үлкен мейрамханалардағы той жиындар тыйып тастады, бірақ яғни үйішілік жасап жатырған тойлар бар ғой енді, жасыратын жоқ шыны керек. Ол жерде міндетті түрде не болады, қандай аспаптар болады, домбыра болады, баян болады, енді сіз қазір Ерік нағыз өзіңіз сол ортада көрініп жүрген азамат сияқтысыз. Мен қателеспесем. Аллаға шүкір. Бүгін біздің студиямызға да құр келмеген екенсіз, баяныңызды алға келген екенсіз. Қазір осы баянды жаңа оқу барысында меңгерген боларсыз енді. Жалпы менің бітірген мамандым жаңа музыка пәнінің мұғалімі, оның ішінде домбыра аспабы болды. Жаңа балаларға үйрете алатын деңгейде күйден сабақ алып шықтық. Баянды енді осы бертін келе ғой, 7-8 жыл болды өзімнің ынтаммен үйреніп алғам. Қазір енді осы пайдаға кәдеге жарап жүріңізші. Баян асырап жүр ғой, жасыратыны жоқ. Жақсы, ендеше кезекті көп күттірмейік, өзіңіздің осы аспаппен орындауыңызда тамаша ән тыңдайық. Ал сіздер сұрап атсаңыздар, аспаппен әндерімнің бірін шырқап берейін. Жалпы достарымыз, құрдастарымыз да аман жүрсін деп шығарған әнім бар. Жаңа енді айтып өттім ғой, осы бауырмай әнімді осы Орал қаласында Мирас бауырым шақап жүрсе, жаңа Әкімхан бар, Амантай, Жаңабай есімді бауырларымыз республикада шырқап жүр. Сол Амантай Әбен деген атпен танылып жүрген бауырымның репертуарында бұл әнім. Достарым деген ән, Қарақатым деген ән, бұл Достарым деген әннің сөзін жазған ақтөбелік ақын Сайлаубек Илманов деген ағамыз. Қарақатым деген ән бар, оның репертуарында оның сөзін жазған естиміз Мұхамбет деген айтыскер ақын олдарыңыз. Қазір енді сол әндерімнің бірі Достарым шырқап берейін. Қабыл алыңыздар. Бала кезден жанымда, бірге қайғы бағымда, бас қосайық достарым, сол күндерде тағы да. Достарым, достарым, құрдастарым асыл жан. Достарым, достарым, сырластарым жасымынан. Достарым, достарым, бақытымда бағымда. Достарым, достарым, жүріңдеші жанымда. Суымасын арамыз, сонда биік бағамыз. Жүзге келіп жатсақ та,
кездесуге барамыз. Эй, достарым, достарым, құрдастарым асыл жан. Достарым, достарым, сырластарым жасымнан. Достарым, достарым, бақытымда бағымдай. Достарым, ай достарым, жүріңдерші жанымда, жүріңдерші жанымда. Ой, бәрекелді. Барша достардың құрметіне орындалған ән болды. Рахмет көптен көп, жаңа айтып жатырмыз ғой, хабарымыз тікелей эфирде болғандықтан біздерге хабарласып, жазып жатырған көрермен бар екен. Оқи кетейін. Бағдагүл апаңыз сәлем жолдап жатыр. Қандай, қай жақтан екен енді білмедім. Ақжайық ауданы Базар Шолан ауылынан сәлем, Мирас жиен құттықтаймыз нағашыларының атынан және Алиханнан дейді. Сәлеметсіздер ме, кеш жарық құрметті ағайын, ерік жеземе дұғай сәлем, өнері өрісті, еңбегі жемісті болсын. Жымпитын әнін жіберсеңіздер Ұлықбек Беріш Атырау индерден. Иә, ол ән орындалады қазір алдағы минуттарда. Арнадан алыстамаңыз. Сәлеметсіздер ме, қайырлы кеш. Әке, мен сізді көріп отырмын, сізге және Мирас ағама сәттілік тілеймін дейді. Ұлдарыңыздың бірі болса керек. Нұр жігіті жазу білетін. Нұр тілекпе жазу білетін, мектепке барып оқи алатын, е? Нұр жігіті. А, Нұр жігіті. Жалпы ұлдарыңыздың барлық есімдері сол Нұрдан басталады ау, деймін? Иә, атасының аты Нұржан болғасын бәрі. Нұр тілек. Бірінші Нұр жігіт. Нұр жігіт. Екінші Нұр саят. Үшіншісі Нұр төре. Төртіншісі Атыраудың Индер деген жерінде тұратын ақын. Атасы қойды, нағаш атасы Нұрғиса. Нұрғиса. Кендейп атамыздай болсын деп. Бәрекелді. Осы ұлдарыңыз бұйырса, елге қызмет ететін азамат болып, ер жетсін деген тілек айтқымыз келеді. Мирасжан, талабың оң болсын, өлшеулі өмірде өнерді есеппен емес, есепсіз сүйетін жандардың бірісің. Алла жар болсын, Ақжайықтың, Алталаштың мақтанышы болғайсың. Нұрмұхан ағасынан. Міне осындай әдемі тілектер бізге келіп жатыр. Тағы бір оқи кетейін, тағы біреуін. Кеш жарық арна көрермендері, ерік құрдасымен Мирас ініме шығармашылық табыс тілеймін. Шалқар шабыттарыңыз шалқи берсін. Абдул. Рахмет көрермен, арнамен қосулы болсын, бізбен бірге болыңыздар деген бізде өз қатарымыздан тілегімізді арнаймыз. Енді әрі қарай жалғастыратын болса, хабарымызды жаңа айтып жатырмыз ғой, туған жерге, анаға, әкеге деген сезімді білдіру мақсатында шығарылған бірнеше әндер қатары бар деп. Келесі әннің кезегін анашыма әніне берсек, бұл әннің тарихына сәлде болса тоқталып кетекші. Жалпы мен бір шама әндер шығардым ғой, бірінші Аслана деген әнім бар, оны орындайтын құрдасым. Әнші Сатыбалды Әділхан деген жігіт, Тайпақ өңірінің тумасы. Сосын Аяул ана деген әнім бар, оны Ақтөбедегі Ануар Қыдырып деген группаласым. Орындай сөзін мен жаздым, әуен ол жазды. Сосын менің сөзіме жазылған ана туралы ән бар, оны жаңа Сырым елінің Жосалы деген жеріндегі тұратын әнші сазгер Алмас Елшібек деген бауырым шырқап жүр. Сосын төртінші әнім осы Мирас бауырымның өтініші бойынша шықты деп айтуға болады. Өтініш тастаған бір жақсы әуен болса деп, содан бір екі-үш әуенді көрсеткем, ішінен ұнатып осы әуенді алды. Әуен мен шығардым, сөзін сіздердің әріптестеріңіз Тұрар Кенжеғали деген бауырымыз шығарды. Тапсырыспен шығарылған. Жалпы солай деп айтуға болады. Кезекті Мирасқа берейік ендеше. Мұңайсақ бізбен бірге басыласың.
сездірмей ал қызына қиындықты. Жасыңды жанардағы жасырасын. Анашым алқын башы, аман боп алтын басын. Нұр түгер күнім өзің жарқылдашай. Айтылар жүрегімсің, мөп-мөлдір бұлағымсың. Ішетін зәмсәм суым тартылмашы. Белгілі кезімнің ұнамасың. Түзетер ақыл айда қашанда жыламашы. Анашым алқын башы, аман боп алтын басы. Нұр түгер күнім өзің жарқылдашай. Айтылар жүрегімсің, мөп-мөлдір бұлағымсың. Зәм-зәм суым тартылмашы. Аман боп алтын басын, нұр түгер күнім өзің жарқылдашай. Айтылар жүрегімсің, мөп-мөлдір бұлағымсың. Ішетін зәмсәм суым тартылмашы. Ішетін зәмсәм суым тартылмашы. Рахмет, көптен көп бәрекелді. Расында да алтын әріптермен жазылған ананың алдында сіз де біз де қарыздармыз. Барша адамзат қарыздар. Аналарымыз аман болсын, қартаймасын, көп жасасын деген тілек бар бізде. Көзімізге жас алып, кәдімгі бір көңіліміз ерекше бір толғаныс, тебіреніс болды расында да. Рахмет көптен көп орындауыңызға, Мирас. Енді тағы бір тілектердің келген оқи кетейін. Көрермен ренжіп қалар. Кеш жарық, бүгінгі кеш иесі Ерік ағамызға, Мирасқа сәттілік тілейміз, шығармашылық табыс. Бектерді бағындыра беріңіздер. Тілек білдіруші Мирас Мельстің жан ұясы. Және Ерік қайнымызға сәттілік тілейміз. Бар жақсылықты, тіл көзден аман жүрсін. Тілек білдіруші нағашы әжесі, нағашысы. Және қазір көріп қуанып отырмыз дейді жеңгесі Марина, інілері Мади, Мадияр, Нұрқанат. Рахмет көп. Хабарға келетініңізді барша тума, туыс, ағайын, дос, бәріне хабарлап қойған сияқтысыз, е? Мұнда келіп жатырған хаттардың расында да шек жоқ. Барлығын бірде бүгінгі хабарда қалай оқып шығам деп мен өзім ойымда отырмын. Сәлеметсіздер ме, ержігіт сөзін өзіңіз бізге өте ұнайды. Ерік деп жазған болар. Бүгін Оралда осындай өнерлі жігіттердің барына және өнер көрсетіп отырғанына өте қуаныштымыз. Жанар және Баян деп жіберген екен. Рахмет. Және бағдарлама ұнап жатыр. Сәттілік, Мирас ағаның өнері үстем болсын дейді. Тілек білдіруші Сымбат.
Міне осындай толассыз келіп жатырған бізге хаттар өте көп. Бірін оқып, бірін оқымай қалып жатырсақ, реніш болмасын көрермен. Барлығыңызда тілектеріңіз, ниеттеріңіз бізге, біздің студиямызға келген қонақтарға білдіріп жатырған көңілдеріңізге көптен көп рахметімізді айтамыз. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, әрбір әннің өзінің шығу тарихы бар, иә? 30-40 ән. Бұл аз емес. Біраз жаңағы шығармашылыққа деген сіздің келуіңіз, шығармашылықтағы ізденісіңіз, шығармашылықтағы бағындырған белестеріңіз деп есептейміз. Енді рас, соңғы кездері сазгерлікке бет бұрған біздің өнердің ортасында жүрген азаматшаларымыз бар. Сіздерге жалпы айтылатын бағытталған осы әніңіз мына жері көшірілген, немесе осы әніңіздің осы жерінде бір жаңағы иірімдері келіспейді, нотасы дұрыс емес деген айтылған өзгенің бағытынан бір сын пікірлер болды ма? Жалпы сынды қалай қабылдайсыз? Жалпы сын түзелмей, мін түзелмейді дейді ғой. Сынды қабылдаймыз, көбіне керек сынды бәрін қабылдаймын, керегін алам өзіме. Мен сол сын болмас үшін ән шығарды, жаңағы айттым ба, әндерім бар деп. Соның бәрін сыннан өткізем. Жаңа достарыма жіберем, өнерде жүрген бауырларымыз бар. Жалпы өнерге қатысы жоқ азаматтарға да тыңдатам. Бір сүзіп алам деңізші. Сүзіп алам. Сөзін шығарғанда да ақындарға, жас ақындарға, бас ақындарға дегенде, солардан да тексертіп алам. Бұлай қалай болып тұр деп, жалпы кітап жазғанда да адам редакциялайды ғой. Сол сияқты ғой енді. Сөйтіп сүзбеден өткізіп барып шығарып жүрмін. Әзірше қаттысын болып атқан жоқ, бірақ енді азымыз әркім өзінің ойын білдіріп тұрады. Әртүрлі тақырыпта бар. Жаңа Мирас бауырының орындауында енді анашым туралы әндердің бірін шырқады ғой, ана туралы. Сосын махаббат тақырыбында Елдар Ихсанов деген ақын досымыздың сөзіне жазылған ән бар. Сосын Абдул Рахметов деген жаңа құттықтау тілегін білдіріп жатқан курстасым болып кетті. Ол азаматпен де бір шамандар жазып жүр. Соның бірін қариялар деген ән бар. Ол енді жыл сайын мен өзім қазіргі таңда Мичурин, Бөбекжай, мектеп Бөбекжай балабақша кешені дейді ғой, жаңадан өзгертіліп жатыр аты. Сол жерде қызмет жасаймын, музыка пәнінен мұғалім болып. Сол оған дейін сол Мичурин мәдениет ошағында қызмет жасағанмын. Сол жыл сайын қарттар үйі бар ғой, сонда барып концерт беретін едік. Сон бір ой туды, осы асыл қазыналарымызға бір ән шығарсақ деп. Сол қариялар деген ән шықты, онда осы Мирас бауырым шырқап, жаңа Абдул бауырымның сөзіне жазылып шырқалып жүр. Жақсы, біздің білуімізше жаңа бір көрерменде хабарласып жатыр, қателеспесем индерден болу керек. Осы Жымпиты туралы сіздің әніңіз, е? Өзіңіз сол Жымпитының тумасысыз ғой. Қазір осы әнді тыңдап алайықшы бірінші, кейін тоқталармыз.
жайнай бермеңді жымпиды. Ақында туған, батырда туған, асылда туған бұл жерде. Шешімде туған, көсімде туған, осы елде туған бәреде. Әкімде туған, анамда туған, баламда туған бұл жерде. Туған жердің топырағы да ыстық, ауасы да ыстық. Туған жерге сірә ән арнамаған сазгер композитор, жыр жазбаған ақын жоқ шығар. Сізде өзіңіздің туған жерге деген міне махаббатыңызды, ілтипатыңызды, ықыласыңызды осы әнмен жеткізген боларсыз. Есіңізде ме осы хабардың бүгін болатындығын кішігірім жаңағы статусқа салған кезде сізді тракторист деген бір лақабатыңыз болды, иә? Сонау студенттік жылдары. Сол меңгерген домбыраңызбен түрлі әндердің ырғағын салып жүрдіңіз ғой. Иә. Қазір ұмыт қалған жоқ па? Сұраныста бар ма той томалақта? Әлі де сұрайды. Сол кездегі студент болып бірге оқыған жаңағы бауырларымыз бар, курстастарымыз бар, ағалар, апалар. Бірақ ұмытып қалдым десем сенбейді. Бірге білетін болса да мүмкін емес дейді. Мен жалпы енді жаңа шығармашылық адам әртүрлі бағытта енді жұмыстану керек дейді ғой. Мен оқушы кезімде жаңағы терме айтып, әзіл айтып, сонымен қатар жаңағы ән айтып жүрдім. Жалпы бәрін қоса алып жүрдім. Сол бертінгілі енді студент болғасын терме айтуды қой деп әзілге көшіп кеттім. Қатарымызбен жаңағы жайдарман ойнап. Үшінші курсқа шейін жаңа әзіл айтып осы телеарнада жас бағдарламасында өнер көрсетіп жүрдік. Сол кезде айттық, сол кезде көбінің құлағына жаңа жатталып отырыстар болсын мерекелік. Көпшіліктің есінде қалғансыз. Есінде қалды. Қазір енді осы 2015-тен бастап ән жазу бағытында жүрмін деп айтам, шығармашылығым қазір тек қана осы ән жазу деп. Жақсы. Шығармашылықтағы әрине талпынысыңызға, ізденісіңізге тек қана біздер шабыт тілейміз. Биіктен көріне беріңіздер. Бір-екі оқырманның келіп осы жазған тілек ниеттерін оқи кетейін. Хабарымыздың аяқталуына да аз ғана уақыт қалған екен. Әп-сәтте міне өздеріңізбен болған 40 минут уақытымыз біте келген екен. Қазір мында Мирасқа өтінішімді жеткізесіз бе деді. Қандай өтініш екен? Мирас бауырым, алдыңнан ақ күн туысын, амандықта жолығайық. Жаңадан қоржыныңа қосылған әндерің болса, сенің үніңді естігім келіп отыр. Иә, қазір біз хабарымызды Мирастың орындауындағы Қазақстаным әнімен тәмәмдаймыз, күтіңіз дейміз. Тағы бір күйеу балам Ерікке өнердегі өміріне үлкен табыс тілейміз және шығармашылық жұмысы жалғаса берсін. Сәлеммен Таласовтар жанұясы Индерден осындай сізге сәлемдеме жіберіпті. Мирас жиен, өнерің өрге жүрсін, тіл көзден аман бол, қоңырша әжең. Міне жас ерекшеліктеріне қарамай кішкентай нұр жігіттен бастап, міне үлкен әжелерімізге дейін біздің бағдарламамызды тамашалап, өздерінің аппақ ниеттерін, ақ жарма тілектерін жеткізіп жатыр. Көптен көп рахмет айтамыз. Ал енді өздеріңізге шығармашылық табыстар тілейміз, өнер көпке жеткізеді дейді. Орталарыңыз тола берсін, кеңейе беріңіздер, биіктен көре берейік өздеріңізді шығармашылық шалқар шабытты. Қадірлі телекөрермен, хабарымызды міне осымен тәмәмдаймыз. Хабарымыздың соңында жаңа көрерменімізге айтып өткендей Мирас Мэлстің орындауындағы Қазақстан әнімен тәмәмдаймыз. Арнада амандықпен жүздескенше дейміз. Аспандай туып бар,
Шалқар көлі бар, гүл жайнаған елі бар. Бауырмышы өзгеге, құшақ жайған төрі бар. Тәуелсіздік бағы бар, асқақтаған әні бар. Егеменді елімнің даласында бәрі.